Türkistan'da Kalcan Kulumbetek Sakal 40 yıldan astam vakit avul şarvaşılığın türlü salılarında eğnbek etti. 5 balasını östürüp jetildirgen son kalağa koşup gelgen. 78 kariya ötken jılı COVID ündeti gezinde üyde kol qosırıp oturğandı jön görmey bödene östürüdü bastadı. Eski monchasındağı ayaday jerde 1 jılda 500 baska deyin kötürüp şağın kuş şarvaşılığın jüzük asırdı. Aksakal, özünüz osu kalada köpten beri turasız ba? Kalada 1960 yılı koşup geldim Taşkent. Sodan beri kaladamız, biz Türkistan kalasında. Turamız. Kança balanız var? 5 bala, 4 ul bir kızım var. Bayarlığı da ayaktangan uldar, ilerine kızlar turmuşta. 22 nemerim var, Kudaya şükür. Oranın kandaya hizmet atkardınız? Buldur, ağıl şarvaşlığında bayarlık. Şopanda bolduk, suşuda bolduk, brigadirde bolduk, şoförde bolduk. Traktörist olduk, farklı mamadık atkarlarımız. Al endim la, bu dünya şarvaşlığını kalay başlattı ettiniz? Bu dünya şarvaşlığı bıltır, aprel ayında koronavirüs bastaldı o. Son 60'tan asan adamlarga öte kıyıntiyet, siz çıkmağınız deyip dergerlerimiz kiyelip, bana değerlerin anam ınağım ben akıp verdi. Sonra üyde 2 ay çıkmaya oturdum. Sonra 2 ay çıkmağına işim pısıp, jüde ne isteyim ben? Dip oyuna gittim de, bir ödeyim ne isteyim, aslında bu dünya bağı vardır gelip. Kara botkonşu bu dünya bağıyım ben yani. Деп со былтыр апрель айынан бастадык. Сосын бірінші балапанын сатып алдық. 180 бас. Одан кейін оны көбейтіп өзіміз аппарат сатып алдық. Екі аппарат. Сөйтіп өзім көбейтіп күзге шейін 600 басқа жеткізгенбіз былтыр. Аппарат не сол? Инкубатор ма? Инкубатор аппараты иә, сол ашып шығарады. Бір салғанда 200 мың саламыз, соны 180 дейін аламыз. Сөйтіп соны 600 басқа жеткіздік қыстай. Bunlar özü aytuğuna qaranda 2 yıl önüm verirken de, 2 yıl jumurtka verirken. Bunda bu bödenenin kay türü? Bunda 3 türü var. Texas, Manjur, Texas, Manjur, sosun ta bir türü var, 3 türü. Negizi Japon tükü jaksa, önüm beret deyip. Mına ak türü, yetti türleri mınalar. Bunların salmağı 350 gramga deyin jetedi. Bu yetti paroda. Bunlar jumurtkanı az dağı bire, yetti köp dey bire. Ha, mına karaları, mına karaları. Bunlar jumurtka toğış kelet bire. Eston deyip paroda. Bunlar jumurtkanı köp bire de, yeti az dağı bolad. Onu 150 gramdan 180 gramga deyin bolad. Ha, kalada bunu kalay ötkizesizler. Bunu kalada kazır damıgan zaman, bari nenin jaksa, nenin ziyan eken biledi o kazı bari. Adamın bari sağıt olup ket bolad. Solar özler jumurtka zakaz bered. Yet ne zakaz bered, bunun denesinin özünün ıstıktığı 43 gradusqa deyin jetedi eken. Bular öte denesinin ıstıktı katty bölet. Äsiresi bul ana delikates esebinde paydalanat. Bunu karsanız kazı kafelerde bödenenin sorpası degen sorpa bar. Adelni bödenenin sorpasını bered. Palavlarga jumurtkasını qosat. Al en damıgan memleketterde äsiresi mana Kurşıqs memleketi Japoniyada ol mindetti türde desatka deyingi ballar bödenenin jumurtkasını jeu kerek eken. Міндетті түрде радиоактивті заттарды мойнынан шығарады, сосын бұл қуатты. Ал енді бұның бір жұм, мына кішкентай ғана бір жұмыртқасының өзі тауықтың үш жұмыртқасына тең екен калориясы. Ал енді мынандай кішкентайды осының біреуін балаларға берсе, ол оп-оңай жеп қоя алады. Ал енді тауықтың үш жұмыртқасын жей алмайды ол бала деген. Міне үш детсатқа дейінгінің сондықтан беріледі екен қоя жақта. Радиацияға төтеп береді, бұл өте күшті болғандықтан. Ал енді 43 градус денес ыстық болғаннан кейін бұл енді еті де ыстық деген сөз ғой оның. Бұның сорпасы өте ем болады екен да. Былтырлары сол Құдай оның бетін әрі қылсын, бірақ сол шамалы болса да ауырып сырқап соған пайдаланған жоқсыз ба? Жоқ, мен өзім содан бері сол жұмыртқа күніге таңертең үшеуін жұтамын. Үшеуін жуып, жыл соңынан жуып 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 жібереміз, сыртын кетіреміз, сөйтіп үшеуін жуып кете беремін. Қазір өте жақсымын, асқазаным ауырмайды. Енді бұл зат алмасу процесіне өте жақсы екен енді. Бұның бағып қағу қиын ба екен, оңай ма? Бағып қағу да бұның енді мыналар мына кешкетеу алынады, мына алып салынады мынау. Алып барып тазалап шығамыз, ішін бар енді тазалап. Мынаған жұмыртқасы өзі мына жақтан өзі туады, мына жақтан домалап келе береді. Мына жем салатына мынакей жем сап қоямыз. Мына су құямыз. Бұған негізі бір адам бекітіліп жүру керек қой. Жүру керек, бұғанда қарау керек, кәдімгідей қарау керек. Азаннан кешке шейін қарайсыз. Әр клеткеде өзі мына клетке 20 бүдінеге арналған.
Негизи ошо скелеттер бир жерде сатылабы? Сатылат. Сатып алганбыз. Бул ар клетке 20 болсо, сонун ичинде 5-ү коразы 15 мекен болот. Жагы кораз косуу себеби мына жумурткасын эртен аштырууга болот, кораз коскан, кораздан пайда болгон жумуртканы аштырууга болот. Ал эми кораз коспой жемнин күчү менен туудуртуп алууга болот, а бул пищевой болуп кетет. Ол тамакка гана жарайт да, аштырууга жарамайт ол. Негизи кандай жем түрлөрүн бересиздер? Старт, сосын та несушка дейди, өзүнө арналган, бөдөнөгө арналган жем. Аяктан комбикормдор секилди. Жок, өзүнө арналган бул. Арнайы өзүнө арналган жем. Кандай сонда? Курамында жана писте майда бар, сабызда бар, тарыда бар, темирде бар дейди. Ал 6 түр, 7 түр элементи бар да. Негизи өзүнө өтөйү мен. Энди өтөп турган тугун. Осы айда шамал токтоп тур, энди жумуртка өтүү шамал кыйындап тур. Бирок өтөт экен. Өтөйт экен. Бир көзүн тауып алсаң, бир көзүн тауып алсаң, орун тауып алдык, базарда айтып алып турат. Булай келип те алып кетет үйдөн. Мен буну бастагасын тастамау керек, көбөйтүү керек болуп турган да. А, буну союу кыйын эмес пе, кичкентай гана нерсе? Союу өзүн үйрөнүп алганбыз, аны ону оңой союуга болот. Анан азгындай болсо, кадимги кол менен жылып, эрмек этип алып алабыз. А, буган энди өкмөттөн субсидия бирдеңе бөлүнө ме экен, онун байкап. Өкмөттөн былтыр субсидия бөлүнөт, осындай дегенден кийин мен издендим. Сөйтсөм, кәсіпкерлік дамыту бар ғой орталық, соған барсам, сіз қалалық ауыл шаруашылығы бөлімінде барыңыз деді. О, аптек жақта, Райымбек Сейтметов театрының қасында деді. Соған барсақ, ол ауыл шаруашылығы бөлім көшіп жатыр екен. Ол сол көшіп таппадық қысқасы. Бұл субсидия алу керек болып тұр енді. Біздің шамамыз ары кеткенде сол 600-700 мыңға дейін ақ шама келеді да. Бұны асырау, ары қарай шамамыз келмейді. Оған өсіретін орныңызда бәрі бар ма? Бар ғой. Мына жақта дәу үлкен бөлме дайындап қойғанбыз. Мынандай клеткілер дайын ол жақта. Ертең күн жылында май айында сол жаққа шығадылар. Негізі бұған қандай күтім керек? Қанша градус болу керек осындай жерді сақтайтын? Бұл қыс айында, бұның іші 22-ден 26 градусқа дейін болу керек, жылы болу керек. Свет жағып қоямыз, жаңында пешке қойып қоямыз біздер енді. Сол енді 20-ның үстінде болады. Енді бірақ өлгенін көрмедік. Бұлар өте өмір сүруге бейім келеді, выживающий дейді ғой орысшасы. Ашып шыққаннан 3 күннен кейін дереу осы бейімделіп кетеді. Өзі суын тауып ішеді, жемін жейді. Бір ай жақсы күтім басаңыз 45 күнде туа береді. Болды, 45 күнде жетіледі, жемісін бере береді. Қалжан ақсақал қалада таксиде айдаған. Бөдене өсірумен қатар шағын инкубаторда бөдене үндік тауық жұмыртқаларында бастырып шығаруда. Субсидия болса барлығында көбейткен бар. Ана қора, мына қораға материалдар дайын тұр, көріп тұрсыз. Мына осы жерден биыл құда қаласа қора салғанмын. Бөденеге арналған, мынау үндіктерге түйеқұсқа арналған. Мынаның мінекей бұны 20 килограммын асатын салмақ болады деп отыр. Мыналар өздеріңізді көрдіңіздер, жаңа айтып кетті, 24 килограмға дейін барады деді. Бұлар 8 айлық бар жоғы. Қазір тірілей салмағы 12 килограмм келеді мекен. Қоразы 14 килограмм келеді. Бір тоқтың салмағы? Бір тоқтың салмағы болып тұр. Енді міне осыны балапан ашпайды деді, біреулер ашады дейді. Мен соның жұмыртқасын бастырдым қазір. Көрейін деп отырмын. Ашатын сияқты менің ойымда. Өйткені өзіңіздің қолдан шығарылған нәрсе бұл. Иә, ашайын деп тұр. Сол енді шамамыз келгенше өзіміз көбейтеміз, сосын ар жағына субсидия берсе мемлекет өте жақсы болар еді. Бұны бұдан да кеңейтіп қаланың сыртына шығарып бағу керек болып тұр да. Үйде отырған кезде канадалық хайбрид пен бронза 708 етті бағыттағы үндік және орыс ешкісін өсіріп те көрді. Бәрінен бұрын алушысын тапса бөдене шаруашылығын дамытып, мың басқа дейін жеткізбек ойда. Алайда қолдың қысқалығы кедергі болып тұр. Үкіметтен бөдене өсіруге субсидия немесе жеңілдетілген несие болса екен деп армандайды. 70-ке келсе де жігер жасымаған қарияның үлгі тәжірибесі жастарға үлгі өнеге боларлықтай. Ескендір Ертай, Рауан Амангелді, Тұран, Түркістан. We'll be right back.